Ертең Астанада күрес түрлерінен Азия аймағы бойынша Лондон Олимпиадасының жолдамалары сарапқа салынатын халықаралық турнир басталады. Сары құрлықты мекендейтін 22 елдің апайтөс балуандары 3 күн бойы Дәулет спорттар кешенінде бақ сынайды. Қазақстан ұлттық құрама сапының балуандары барлық салмақта лицензияға иелік етуді мақсат етіп отыр. Бұл туралы осы шараға орай өткен баспасөз мәслихатында сала мамандары тілге тиек етті. Былтыр Стамбулда өткен лицензиялық әлем чемпионатында қазақ балуандары күрестің 3 түрі бойынша 9 жолдаманы жеңіп алған. Оның 4-еуі еркін, 2-еуі әйелдер күресінің және 3-еуі грек-рим шеберлерінің еншісінде. Енді Астана төрінде төселген боз кілемде еркін күрес балуандары 3 салмақта, әйелдер 2 және грек-рим балуандары 4 салмақта жолдамаға таласады. Ұлттық құрама сапында олимпиада ойындардың жүлдегерлері Марит Муталимов пен Елена Шалыгина, Азия чемпионы Дайархан Баяхметов секілді белді балуандар бақ сынайтын болады. Ал шетелдік қонақтардың арасында грек-рим күресінде 5 дүркін әлем чемпионы ирандық Хамид Сараян, еркін күресте олимпиада чемпионы өзбекстандық Артур Таймазовтар бар. Лицензиялық турнирді алдымен еркін күрес шеберлері 6 салмақ дәрежесінде бастайды. Біздің елден 66 келіде Ақжүрек Таңатаров және 84 келіде Семен Семеновтар боз кілемге шығады. Астанада финалға жолдама алған балуандардың барлығына Лондон олимпиадасының лицензиясы беріледі. Балуандарымыз бен жаттықтырушыларымыздың алдында үлкен жоспар қойып отырмыз, үлкен мақсат қойып отырмыз. 1996 жылғы Америка құрама штаттарында өткен Атланта қаласында жазғы олимпиада ойындарынан кейін біз балуандар әлі күнге дейін алтынға қол жеткізе алмай жүрміз. Бізде күміс те болды, қола да болды, бірақ алтын біздің басты мақсатымыз. Байрақты бәсекенің толық нұсқасын Қазақстан ұлттық арнасынан көре аласыздар. Турнирдің алғашқы жарыс күнінен телерепортажды ертең түнгі уақыт 10:50-де тамашалаңыз.